Отан үшін от кешіп, бейбіт тірлікті бүгінгі ұрпаққа табыстаған аға буын өкілдері әрқашан басты назарда ұсталады. Орал қаласында қазір жеңісті жақындатқан 20-дан астам ардагер бар. Оларға әлеуметтік қызметкерлер де әрдайым көмек қолын созуға даяр тұрады. Бұған осы өңірдегі тілшіміз де көз жеткізіп қайтты. Жасы 90-нан асқан Иван Макаровичтің балалық шағы әлі күнге көз алдында. Ата-анадан ерте айырылған оны 9 жасында Оралдағы балалар үйіне әкеліп тапсырады. Мектепті бітірген соң трактор руліне отырған бозбала кейін соғысқа алынып, Калининград майданында арнайы жойғыш танк батальонының құрамында шайқасады. Когда отступили? Ржев-Сычев операциясы барысында Великие Луки қаласын жаудан азат еттік. Сол кезде екі ақ пулеметпен қаруланған біздің жасаққа өткелді қорғау туралы тапсырма берілді. Қымқиғаш атыс болып жау кейін шегінді. Сол кезде полк командирі біздің жасақтың бүкіл батальонды құтқарып қалғанын айтқанда жүрегімізді ерекше мақтаныш сезімі кернеді. Әрине, жеңіс бізге оңай келген жоқ. Сұрапыл өрттің ішінде жүрген жерлесімізге снаряд жарық шағы тиіп, бір аяқтан айырылыпты. Қазір ол жалғыз тұрып жатыр. Үй жайын жинасуға әлеуметтік қызметкерлер көмектеседі. Иван Макарович сол жаңа ардагерлердің бірі, бұл кісі енді біздің сала қызметкерлері әрдайым бұл кісімен тікелей қарым-қатынаста. Әсіресе әлеуметтік қызметкерлер енді өздеріне тиісті жалпы жаңа аптасына екі рет келіп жаңа Макаровичтің үйін жинақтау, сонымен қатар жаңа басқа да тұрмыстық қажеттілік заттарымен жаңа қамтамасыз ету мақсатында жұмыстанады. Ардагерлердің дені әлі тың, белсенді, салауатты өмір салтын ұстануды әргіз кейінгілерге насихаттап келеді. Түрлі спорттық шараларда жиі бас қосатыны соған дәлел. Мәселен, дәлдік пен шапшаңдықты талап ететін үстел теннисі де олар үшін жат емес. Жасы 90-нан асқан қариялардың ширақ қимылына сүйсініп, шеберлік байқасуы бізге де қызық дейді қалалық ардагерлер кеңесінің мүшелері. Жас ұлғайған кісілерге өзінің күшін сынауға мүмкіндік береді. Мысалы, әлі де сен көзің жақсы көріп, жаңа кішкентай допты ұстай аласың ба? Жақсы-жақсы қозғала аласың ба? Сондай нелерді көрсетеді. Қазір Орал қаласында 200-дей соғыс мүгедегімен қатысушылары бар. Жеңіс күні қарсаңында оларға ақшалай қолдау мен көмек көрсетіледі. Бұл мақсатқа қала бюджетінен 9 миллион теңге көлемінде қаржы қарастырылған. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Мырзағалиев, Оралдан.